Sa'd ibn Jubayr Allah razı olsun osı ayatqa bulay deydi. Bul yerde ayrılıp jatqan ayat jemqorlıq jayında, jemqorlar jayında deydi qaraңызда. Adam balası ökünüşkör pendemiz qoy. Keyde özimizdin istep jatqan is hareketlerimizdi keyde adaldıq maqsatında kibir imamlarga baruvimiz mumkin, kibir dini adamlarga baruvimiz mumkin. Nemese kibir internet jerlerine kiruvimiz mumkin da maqsadda özimizning is-harakatimizga dalil izlash maqsadida da. Kim özinde dalil izlaydigan bo'lsa, ol tabadi hurmatda qayin. Biroq haqiqatda birov bo'ladi. Haqiqat birov, javob ko'p bo'ladi. Biroq haqiqat birov bo'ladi hurmatda qayin. Haqiqat degan narsa Qur'onda, sunnatda hurmatda qayin. Сол үшін адам кейде көреді, мынаған барып, сұрайды, пайғамбар айтқан мәселесі ғой, сенен кеп сұрайды, өйткені олар не, өздері іс-әрекеттеріне дәлел іздегісі келеді, жауап іздегісі келеді. Ар жаққа қарай көңілін тынышталдыру мақсатында да, мен сіздерге бір мәселе айтайын да, егер де кімде кім жемқорлық жасайтын болса, олардың жүрегі тыныш болмайды. Олар жүрегінде үнемі үрей болады, сол үрейді әрқашан басқысы келеді, бірақ оны баса алмайды құрметті. Басатын нәрсені сол жаман іс-әрекетті тастауғана құрметті қайын. Қазақта әдемі сөз бар ғой. Адал кіріс армас, арам кіріс жармас еді қараңызда. Қарапай мәселеде адал кіріс, сіз адал кірісіңіз аз болсын, санаулы болсын. Зәулім көлік үйіңіз, соңғы үлгіде көлігіңіз болмасын. Адалыңыз, асыңыз адалдан болсын. Алла субхана ва тағала береке беріп қояды. Берекеде тұрған үлкен нығмет. Мынау кейде байқаймыз ғой. Мынау кейде жүректің тыныштығы құрметті ағайын, бүкіл дүниеге жетпейді. Бүкіл дүниенің байлығы жүректің тыныштығына жетпейді құрметті ағайын. Адам ден сау кезде бұны бағалай білмейді. Адам қазақ әдемі сөз бар ғой. Алдында аққан судың қадірі жоқ дейді. Қолда бар алтынның қадірі жоқ дейді қазақ айтады. Бұл жайымыз адам ден саулық кезде бұны ойламауы мүмкін де, дүние. Бірақ та қараңшы, дүниенің тыныштығы үлкен нәрсе. Дүние тыныш болсын, табыс аз болса да, берекелі болсын, дүние жүрек тыныш болсын, Алланың алдында жүзіміз жарық болсын. Қанша дүние жинаймыз, қанша ақша жинаймыз, қараңызшы, кім дүниесін алып кетіп жатыр. Кейде айтады, осы имамдар өзімше айта береді деп. Бірақ ол ақиқат нәрсе. Ешкім қашып құтыла алмайды. Бірақ ақиқат нәрсені ақиқат деп білу керек. Кеткеннен кейін ешкім дүниесін алып кете алмайды ғой. Бірақ сол жинаған дүниесі арам жолмен Алла сақтасын, ұрпағына береке әкеле ма? Кәбір не бір отбасылар бар? Дүниесін бөлісе ме, соттасып, бір-бірімен дұшпан отқандар жетерлі. Бәрі деп айтпаймын, естіп жатырмыз құрметті ағай. Сол үшін әрқашан адам баласы өзінің ішіп жемін дұрыстау керек.